Саламатсыздар ма? Құрметті алматылықтар, құрметті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері. Бүгінгі таңда осы шектеу шараларын енгізуге байланысты кірістен айырылған азаматтарға бір жолғы әлеуметтік төлемді тағайындау туралы қысқаша сіздерді таныстырып өтсем. Бұны бірінші айтып кететін жағдай, бұл төлем бір реттік негізде қазіргі таңда осы шілде айына тағайындалады. Бұл төлемді қазіргі таңда ешқандай асығыстық жоқ. Министрліктің шешімімен 1 қыркүйекке дейін құжаттар қабылданатын болады. Егер де бұл жерге басты сұрақ, кімдер тапсыра алады бұл өтінішті, кімдер бұл төлемге мүдделі екеніне тоқталып өтейін. Біріншіден жаңағы егер де жеке кәсіпорындарда істейтін және осы енгізілген шектеулерге байланысты өз қызметінен айырылған, не былайша айтқанда жұмысы тоқтатылып, қазіргі таңда жаңағы жалақы сақталмайтын демалыста жүрген жұмыскерлерге тағайындалады. Бұл жерде айтып кететін жағдай, бұл жерде жаңағы банк, екінші деңгейлі банктың қызметтері кірмейді, қызметкерлері кірмейді және мемлекеттік кәсіпорындар және мемлекетке 100% тиесілі үлесі, 100% мемлекетке тиесілі заңды тұлғалардың жұмыскерлеріне бұл төлем төленбейтін болады. Екінші, дара кәсіпкерлерге және жеке практикамен айналысатын азаматтарға, бұл деген жаңа нотариустар, адвокаттар және тағы басқа, және азаматтық құқықтық сипаттағы шарттар бойынша жұмыс жасап жүрген азаматтарға, егер ол бір заңды мекемеге өзінің қызметін жасап жүр және осы шектеулерге байланысты осы таңда жаңағы азаматтық құқықтағы өзінің ұсыныстарын бере алмаса, онда ол жерде олар да бұл төлемге мүдделі болады. Үшінші, жаңағы бірыңғай жиынтық төлем төлеушілері, бізде жаңағы өз өзін қамтамасыз етіп жүрген азаматтар бұл төлемге мүдделі.